Selamünaleyküm okçular. Selam. Hani ben zorunluluğunu oturayım. Bugün bizde aşı sabak. Endi o aşı sabakta birimizге жақсы көңіл кетелік. Hani bugün aşı sabakta саған белсенді болуын тілеймін. Рамазан мен саған ашы сабақта жақсы қатысуым керек. Жұлдыз мен саған ашы сабақта барлық сұрақтарға дұрыс жауап беруім керек. Жақсы, отыра алыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз туынды тарауын қайталау. Естідің бе туынды тарауын? Біздің мақсаттарымыз тұрақты функцияның және дәрежелі функцияның туындыларын табу, тұрақты және дәрежелі функция, дифференциялаудың ережелерін білу және қолдану, күрделі функцияның туындысын табу, тригонометриялық функциялардың туындыларын табу және функцияның өсу кему аралықтарын табу. Ең бірінші тақырып ескерту үшін барлығымыз қолымызға телефонымызды алайық. Телефонымызды алайық. Ойын ойнаймыз қазір Kahoot. Бәріміз Kahoot'қа кіреміз. Так, енгіземіз пин-кодты. Жұлдыз, Рамазан болсында. Данияр. Дайынбыз ба? Тыңдап балатандарымызды? Жақсы, тақта қараймыз. Болды, ауытыртаңыз, осы тақта қараймыз. Жұлдыз. Өтірік, шын. True or false? Жақсы ма? True or false? Константаның туындысы нөлге тең. True or false? Кім false басып еді? Екі анау қазір кіреміз. Жұлдызбен дұрыс жауап берді. Ұмыт қолдамасын берді ме? Келесі. X-тің туындысы бірге тең. Данияр, әлі нөлі қойсыңдар. Неге шатасыз? Келесі, 2x-тің үш дәрежелі туындысы 2x кубқа тең. True or false? False, иә? Бізде жұлдыз алды. X-тен бірдің туындысы x квадраттан бірге тең. False, иә? Данияр, әлі соңындасын сен. Не болды сізге? Синус x-тің туындысы минус косинус x-қа тең. True or false? False, неге? Плюс болды бізге. Жұлдызген дұрыс жауап берді. Алтыншы. Косинус x-тің туындысы минус синус x-қа тең. True or false? Әрине, true, иә? Өте жақсы.
EX'in tuğumlusu EX'e teң. True or false? True не? Кім false қосып жатырсыз? Рамазан. Таңыз X'in туындысы косинус квадрат X'тен бірге тең. True or false? True. Кімдір шатыр жазылған, не? 9-шы. Қатаңыз X'in туындысы синус квадрат X'тен бірге тең. Bir қате бізде? И соңғысы, турасы X'тің туындысы 2-ден турасы X, 2 турасы X'тен бірге тең. True or false? True, не? Жақсы, бізде бірінші орында, үшінші орында Рамазан, екінші орында Данияр, және бірінші орында Жолдас, құтты болсын. Жақсы. Жақсы, рахмет, өте жақсы. Әлде қайталайтынымыз бар, иә? Не, еске түсірейік. Туындыны бір. Қанттан сан туындысы неге тең? Тең X'in туындысы. X квадраттың туындысы. X'nin туындысы. Ең азайтылатын бір дәрежесі, не? X'тен бір туындысы. Екі турасы X. Ой, турасы X, иә? X'тен бір туындысы. Минус X квадраттан синус X-тікі. Косинус X-тікі. Тангенс X-тікі. Катангенс X-тікі. EX-тікі. AX-тікі. AX-тікі өтіген LN-а. LN-X-тікі. Логарифм X-тікі. Логарифмен бірге тең. Жақсы. Бұл бізде негізгі формулалар, иә? Қазір сіздерге әрқайсыңызға мен жұмыс парағын тапсырамын. Бүгін осы жұмыс парағы бойынша сіздер жұмыс жасайсыздар, жақсы ма? Сол жағынан аты-жөндерін жазып мынау бізде дифференциалдау ережелері, иә? Қосындыны, азайтындының, көбейтіндінің, бөлудің және коэффициентпен туындыларын табу, иә? Жақсы. Бірінші тапсырма. Ашамыз өзі парақтан. Бірінші тапсырма қандай бізде? Бір сызықтық бір дәрежелі функция. Әрқайсың бір сызықтық функция құрастырасыңдар, бір дәрежелі функция құрастырасыңдар, содан кейін ол екі функцияда бір күрделі функция құрастырасыңдар да туындысын табасыңдар. Уақыт сіздерге 5 минут. Ал кетті уақытымыз. Кез келген бір сызықтық функция, одан екінші бір дәрежелі функция. 5 минут уақыт. Орындар бәрі сіздер дайын тұр, иә? Ramazan жазамыз. Just ішіне кіртейін. Қыз қосу екенсің. И дәрежелі функциясында бір. Дәрежелі бізде X-ің дәрежесі болуы.
funksiya mı? Kızıl kodluyor. Funksiya kvadrati var. Buna yakın yaparsanız kudret funksiya. Kudret funksiya gene kolay. Yani birini alıp ikisini ikisinin oruna koyamız ya. Ne? Birini alıp bana ikisini oruna koyamız ya. Bunu kudret funksiya şöyle. Yani toplamda ikisini koyamız. Güzel. Teraz je. Aha. Bunu taş. İlk naziyeti var. Olsun, olsun. Siz de öyle. Tabii onun aklınız var. Kızın aklınız var. Kızın aklınız var. Oynadık, iyi kıracağız. Ne olacak öyle? Çarşılaşacağız. Çok konuymuş. Çarşılaşacağız. İki kadar. Bozulmuş olabilir. Şimdi şunu tipinde ne olsun? Bir kadar biz onu koydum mu? Çok korkuyorum. Aslında bu değil sen. Aha. Bu yaşanış besin. Necmi tuz bu. Necmi bu besin. Kvadrati mi? Çok. Necmi. Osman. Telefonda. X olsun. Aha. Oldu. Osman 8. Osman 6. Yoksa Osman. Yoksa 4x. Osman 8. Aha. Şimdi aşağı aşağısını koyacağız. Sonra bırakırız. Aha. Aşağı koyacağız. Size bulur mu? Kolay çıktı. Kız oraya koy. Tonusunda kız var. Tonusunda. 8x. 8. Konstantan koy. Ne oldu? Önde 4 kişi. Tondusu 4x'i. X kvadrattan bölümünü alalım. X ters. 28 ters olsa. Sander 26. Yeni de tonusunda olsa.
25. Oldu. Қосылған. 18. Нөл бар, иә? Жақсы, аяқтадық па? Жақсы, сол сізде бірінші туындыңыз қандай? X Функцияңыз. Y тең X қосылған 3. Аха. Дәрежелік. Y тең 2X квадрат қосылған 3. Аха. Күрделі функция қалай шықты сізде? Y тең Жауабын қосыңыз. Y тең 2X квадрат 2x квадрат шықты. Оның туындысы? оның туындысы Y тең 4X. 4x. Аха. Данияр, сізде сызықтық функция қандай? Сызықтық функция y тең x қосылған 2. Дәрежелік. Дәрежелі функция x 3x квадрат қосылған 4x. Аха. Күрделі функция қалай шықты? Күрделі функция 3x квадрат қосылған 28x қосылған 7 болды. Оның туындысы? Оның туындысы 6x қосылған 28. Жақсы, Рамазан сізде? Сызықтық функция y қосылған y тең x қосылған 6. Аха. Дәрежелік. y тең 4x квадрат азайтылған 6. Аха. 2 қойдым ба? 2. Оның күрделі функция қалай шықты? Күрделі функцияда y тең 4x квадрат қосылған 48x қосылған 144. Оның туындысы? Оның туындысы 8x қосылған 48. 8x қосылған 48. Жақсы. Ары қарай кеттік. Екінші тапсырма бізде күрделі функциялардың туындысын табыңыз. Тақтаға шығамыз, кезек-кезек. Кімдер жақтар? Келем. Y тең қағазда бар, иә? Біз күрделі функцияны не істеп жүрдік? Екі жай функцияға бөліп аламыз. Біріншісі fx тең не болады бізде? 6. Біріншісін жеке аламыз. У'дың у Жай у жеке аламыз. 4 дәрежесі. Екіншісі бізде dx. Жақшаның іші болады, е? 6x енді екеуінің туындысын жеке-жеке табамыз да, біріктіріп саламыз, е? Енді сен жерге ұлдың орнына не қоямыз? Ұлдың орнына Жақшаның ішінде қоямыз. Астына жазып енді күрделі функциясын табу үшін не істейміз? Екеуін бір-біріне көбейтеміз. Астына y туындысын y туынды тең. Біріншісінің бізде не шықты? 4. Жазамыз. Қашан?
Şimdi 18'de 4'ü koyuyorsunuz ya. Ничего. Крутишь? Крутишь, Неше? 78 x квадрат көбейтілген жақша е. Жақша 6x жақсы оқырайыз. Жазылыңыз. Жаз боламыз. Cevap yazmasınızda bu sekreterge. Ben şurada çalışacağım. Cevap ne çıktı? 7x kadar. Bugün 6x üstleri sağlıktan getir. Yaşasında 3 dereceye. Так, екіншісіне. Burası 3x kvadrat azaltılan 8x қосылған 5. Yükleyin. Burasında 3x kvadrat azaltılan 8x azaltılan 5. Екіге бөліп аламыз, иә? fx не болады? fx. Gx Burasının konusu ne dedin? Bana arkasından tutma. Denver, ya? Denver. Burası da. X'imiz bize ne bulalım? Ha? Ne yaptın nasıl? Ne yapıyorsun onu da koyalım. Evet. fx değil. Anne kaç yapıyor bu? Onu da koyalım. Bunu burada koymuyorum ben. Bunu burada düşük. Yine Y konusunu tabu için buna Y-ün birbirine Так, мынау бөлімді бірге көбейтеміз, иә? Мысалы, шында 2 бар, иә? Мынада 2 жақшасына шығады? Шығады. Сол жақсы шығарыңыз, жақшасына. Жақсы шығады. Турасында
아, 저, 예. 25. 그렇지, 그렇지. 그림자. Схрама где? Бізде қысқарады. Қайсы қысқарады? Қысқарады. Нүктеге қысқарады. Екіге қысқарады. Болды, тең. Не қалды? 3x бөлінген түбір астында 3x квадрат азайтылған сегіз жақсы. Жауап беріңіздер. Ramazan келеріміз шешісіне. ертең синус 3x азайтылған жүздерге. Жақсы жауыз. Қандай екі функциятыр? fx неге тең бізде? Жазыңыз. fx тең синус жазыңыз. Синус gx тең синустың туысы неге тең? Синустың туысы Косинусқа тең, иә? f тең x тең косинус gx туысы тең x-тікі 12 керегі констант не болып бізде? 0, иә? Кержауға жасап кішкене қалды, иә? Енді оқымаған мәні қойыңыз. f тең x тең енді күрделі функцияның туындысын табу үшін мына екі функцияны бір-біріне көбейтеміз. Ол тең үшті көбейтсеңіз қанша? 3 косинус шығады. Косинус жақсы отырады. Төртіншісін орнымызда істей қояйық. егерде косинус 5 дәрежелі x. егерде косинус 5 дәрежелі x.
Qanday екі функция болады? Бірінші қандай болады? Бірінші косинус. Минус 5-тен Екі жөнді салбай болады. fx не болады бізде? U косинус. У косинус. U 5. Ага. gx Gx bizde kosinus косинус x иә. X кіреді ме? U бес. Ага. gx косинус x. Ага. Şimdi U бестің туындысын қарашы. Косинусқа бұл оның орнына не қоямыз енді? Косинус онда не болады? Плюс fx. Nasıl fx? Biz екеуін бірден енді көбейте саламыз иә? Екі туындыны жазсайшы. Екі туынды. Екі туынды. Минус алмас жазу. Асты жазасың. Минус. Çıktı mı? Y туынды тең минус 5 жақсы жарайсың. Ары қарай кеттік. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырма не десең? Алгоритм бойынша функцияны зерттеңіз. Функцияны зерттейміз. Функцияны зерттеңіздер. Қандай алгоритмдер бойынша зерттейміз? Біріншісі ол анықталу облысы. Анықталу облысы, екінші туындысы, үшіншісі Екістің нүктелері, одан кейін аралықтары. Жақсы. Бастайық. Орды бұл топтық тапсырма. Топ істеймін жасына. Қане. Сіздерге уақыт 10 минут. 10 минут. İki kere şovut var da. Fizik mi? Fizik resmi. Бірінші сарады? Уақыт. Жетіп жатса арайды. Анықталу облысын таптыңыздар ма? Қандай анықталу облысы? Ага. 6x Жоқ, анықталу облысы. 3x квадрат. Анықталу облысы. Плюс x-тен X-тен сізге несін тап депті? Туындысы қандай болуы? Туындысы 6x азайтылған 3x квадрат. Одан кейін несін тап деп бізде? Одан кейін бізде Кризис нүктені табу үшін не істейміз біз? Туындысын
Nölge tengestiriп Теңдеп шығарады. теңдеп шығарамыз. Яғни сұраймыз. Е табылды. Так, неге тең болды кесірткендер? X тең минус Нөлден нөлмен Нөлмен екі. нөлмен екі. нөлмен екіге, иә? Жақсы, одан не тапып тұр бізде? Үсі бар алып екі бар. Ол үшін не істейміз біз? Сіз Интервалдар. Интервал. Интервалдар жасамыз, иә? Конъюнкталық түрде интервалдар арқылы табамыз, иә? Е. Таңбаларды ұқтық па? Е табылды. Плюс минус. Экстремум нүктелерді ұқтық па? Минимум нүктесі қайсы болады екен бізде? Максимум нүктесі? Ал өсу аралы қайсы болады? Қай аралықты өсіп тұр бізде? Минус шексіз. Жоқ. Қай аралықты өсіп тұр? Нөлден екі Нөлден екі. екіге дейін, иә? Ал қай аралықта кеміп тұр? екіден Екіден тағы да қай аралықта кеміп тұр? Минус шексіз. Минус шексізден нөлге дейін жазыңыздар. Өсу аралы кем аралы. Өсу аралығы кем аралы. Мынау сізде кем үйі. Жазсаңшы мұны кем аралы. Екі кем аралы болады, иә? Өсу аралы нөлден екіден болды ма жаңа? Кем аралықтар бізде екіден нешексізге дейін, нешексізден нөлге дейін, иә? Жақсы, біріншісін біттік па? Ары қарай екіншісін. Бірінші туындысы табамыз, иә? Туындысын таптық па? Қалай ол туындысы? 4x азайтылған 4x-тен үш. куб. 4x-тің 3 дәрежесі. Жақсы, енді не табамыз? Оны нөлге теңестіріп, теңден табамыз, иә? Жақсы оқушылар, бұның екіншісін қалған неге зерттейміз, жақсы ма? Біріншісін зерттедік қой, анықталу оңысын табамыз, туындысын табамыз, нөлге теңестіріп кризис нүктелерін табамыз, экстрем нүктелерін табамыз, ең соңғы өсу, кему аралықтарын табамыз, жақсы ма? Жақсы, қазір жұмыс барлықтарыңызды аударсаңыздар, бізде кері байланыс бар. Мен жасай аламын, мен түсінемін, мен білемін. Сіздер не жасай аласыздар, иә? Сіздер нені түсінесіздер, сіздер нені білесіздер, соны жазамыз. Бүгінгі тақырыбымыз бойынша.
ойлойбуз. Кирип ойлойбуз. Мен функцияның туындысын жасай аламын. Мен алгоритмі бойынша функцияны түсінемін. Мен сызықтық, дәрежелік және де күрделі функцияны білемін. Жақсы. Жұлдыз. Мен күрделі функцияны жасай аламын. Мен туындыны қалай жасауды түсінемін. Мен ережелерді білемін. Жақсы. Рамазан. Мен күрделі функциялар туындысын таба аламын. Мен алгоритмдер арқылы функцияларды зерттеуді түсінемін. Мен функцияларды табу жолдарын білемін. Жақсы. Бүгінгі нелеріңізге жұмыстарыңызға көп рахмет. Осымен сабағымызды аяқталып, сау болыңыздар. Сау. Өздік жұмыстарды маған беріңіздер.